Аймауытов көшесі мен Толстой көшесі қиылысында автобус пен Ауди автокөлігі соқтығысып қалады. Ауди автокөлігінің жүргізушісі Аймауытов көшесі мен Таукехан даңғылына қарай жүріп келген. Осы кезде Толстой көшесінен қоғамдық көлік шығып қалған. Аймауытовтың главныйдан келетін мынау автобус мынадан түсті, Толстойдан түсті. Мен тормоз тамай қалды деймін, айтады, кеп сол күйінде тұра қырды. Қанша адам маңызға кетті? Үшеуі кетті ғой деймін. Үшеуі кетті. Бізден екеуі кетті. Жеңіл көліктің жүргізушісінің айтуынша, үш адамды дәрігерлер ауруханаға кеткен. Абырой болғанда қоғамдық көлікте жолаушылар болмаған, сол күні ол бағытқа шықпапты. Жол көлік оқиғасына шығу тобы қазір оқиғаның мән-жайын анықтап жатыр. Қатын көпір шағын ауданы жақта 6 жасар бала табылды. Жасөспірімнің адасқаны жөнінде қала тұрғыны 102 қызметіне хабарлаған. Оқиға орнына 792 авто экипаж қызметкерлері жедел жетті. Анықтаған баланы тәртіп сақшылары ертіп үйіне апарды. Жасөспірім ағаларына үйін көрсетуге көмектесті. Позвіть зараз так? Так. Слава, мастер. Все, бачите, що там баланс ба? Ні. Баланс жоу пату, хатну добре жахтан тобі. Метр кесі барын? Асанова Ұлжан. 74-ші жылғы. Балаға қарау керек қой, қатын көпір жақта жүр. Автокөліктер көп қазір. Кішкентай бала. 6 жасар бала. 12-06-16 жылы жедел басқару орталығынан шамамен 18-30 шамасында жас өспірім бала жоғалды деген хабарлама түсті. Хабарламаға дер кезінде жеттік аталған орынға. Барсақ 6 жасар бала екен. 6 жасар баланы үйіне алып келіп, ата-анасына тапсырдық. Түн ортасында Ақсу көшесі мен Майлықожа көшесі қиылысында Ford пен Audi автокөлігі соқтығысып қалады. Қатты соққыдан Audi автокөлігі аударылып кеткен, жүргізушісі де әжептеуір жарақаттанған. Бас жол осы не ғой? Крегерова. Сол бас жол ма келді? Иә, бас жол ма келді. Сонымен не болды жоқ? Енді қазір гай бәрін сызып кетті бәрін. Ертең сот не қыламыз енді ертең? Қанша адам жарақат алды? Мен өзім. Тек өзім. Скоро келдің бе? Скоро келді. Тек қана басыңыз ба? Жарақат алған жері? Бас, мына иықтарым сәсел алып тұр. Енді ремеңге қысылып қалдық қой, машина аударылып кетті. Қай жүргізушінің кінәсінен жол көлік оқиғасы болғаны анықталуда. Іс материалдар жақын арада әкімшілік сотқа жолданады. Соттың шешімінен кейін кінәлі жүргізушінің сақтандыру компаниясы екінші жаққа шығынды өтеуі тиіс.